Сәлем достар, бүгін сендермен киви кошелькті онлайн түрде видео отырып офиске бармай қалай идентификация жасау керек екенін көрсетемін. Ол 14 январдан, жоқ 14 февральдан бастап күшке енді. Қазір сол жұмыс жасап жатыр. Видео отырып идентификация жасауға болады киви кошелектен. Қазір мына сіздерде минимальный статус тұрады, соны основнойға ауыстырамыз. Оның үшін получить этот статус дегенді басамыз. Қазір көрсетейін. Жақындатып. Міне продолжить статус дегенді басамыз. Сосын бұл жерде обратите внимание деп тұрды. Тек орысша әріптерді қолданыңыз деп тұр. Қазақша әріптерді қолдануға болмайды дейді. Сосын обработка заявка может занимать 7 дней дейді. Және 7 күннен кейін сізге жауап келеді. Мына жерге нөмір жазасыз, осы фотода көрсетілгендей толтырып шығасыз данныйларыңызды. Дәл осылай тұрады. Удастакта қалай жазылған, солай толтыру керек. Қате болмау керек. Одан кейін удастактың данныйларын жазасыздар. Нөмірін жазасыз. Үстінде тұрған 9 нөмір. Сосын берілген күнін жазасыз удастактан. Берілген уақытын бәрін жазып шығасыз толтырып. Қай ішкі істер министрлігі соны жазасыздар. Қай мекемеден берілген. Сосын продолжить деген басамыз. Сосын бұл жерге иінді жазамыз айтпақшы. Иінді жазып, сосын продолжить деген басамыз. Сосын үшінші шаққа кіреміз. Жеке бас куәландыратын куәлікті фотоға түсіреміз. Алдыңғы жағын. Прикрепить дегенді басамыз бірінші. Камераны таңдаймыз. И удостоверениені, яғни жеке куәлікті алдыңғы жағын фотоға түсіреміз. Галочканы басып таңдаймыз. И таңдалды. Енді артқы жағын таңдаймыз. Камера. Фотоға түсіреміз. И галочканы таңдаймыз. И таңдалды. Енді продолжить деген басамыз. Енді 4-ші шақ. Бұл жерде өзіңізді удастакты ұстап, осы алдыңғы жағын көрсетіп, фотоға түсіруіңіз керек. Прикрепить дегенді басамыз. Камераны таңдаймыз. Өзіміз фотоға түсіріп жібереміз. Өшірі тұр. Енді продолжить дегенді басамыз. Осы данныйларыңыз тексересіздер, галочка қойып, сохранить деген басамыз. Сосын успешно деп шығады осылай. Сосын егер отказ жасайтын болса, сізге хабарлама жіберетін болады. Видео ұнаса лайк басыңыз, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.